Табиғаты тамаша Түркия әлемдегі алдыңғы қатарлы туристік аймақ. Сондықтан қысы жазы көпшілік сол елдің кереметін тамашалауға сабылады. Ал 11 жасар түрік қызы Қазақстанға келуге құмар. Демалуға емес, қос шекті домбыраны қолға алып үйренуге. Сенбейсіздер ме? Онда Айдос Тұрғанның сюжетінен тамашалаңыздар. Айгүл Үлкенбаева үкілеген домбыра аспабын үйретудің кәсіби маманы, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, батыстың тумасы, Құрманғазы атындағы консерваторияның қызметкері. Алматыдан арнайы жеке мектеп студия ашып, жастарға күй құдіретін үйретуде. Жеке шығармашылығында жаңалықтар жоқ емес. Но сыйлық кітапша ретінде шықты. Бұның ішіне 3 жаңағыдай CD дискі, 2 DVD дискі. Бұның ішінде менің 2013-те берген жеке концертімнің толық нұсқасы енді. Ол басын бастап аяғына дейін мен араласпай ештеңе ешқашан шыққан емес. Себебі мен өте кірпияз адамым былайша айтқанда. Тұсаукесерді мен шынымды айтсам енді Атырау мен Астанада өткізем деген жоспарым бар. Дәстүрлі өнерге дем берген күйшінің шәкірттері 7 мен 40 жас аралығында, ал қарсы алдында отырған домбыра шерткен мына оқушы қыз Нұрсима Ерген, Түркия елінің тумасы. Шешесі қазақ, қазір Қазақстанда. Себебі Айгүл ханымның домбыра үйірмесіне қатысу үшін арнайы шетелден анасымен келіпті. Бұл бірінші рет емес. Қызымды Нұрсима домбыра үйренсін деп Қазақстанға келіп, Айгүл апайдың мектеп студиясын тауып, ортақ таныстардан тыңдады, мен сізді алайын деді. Өте уақыт тар болса да үйретті. Папасы түрік болса да ол кісі ең бірінші домбыра үйренсін Нұрсима деп. Мен қалай үйренеді жаз, бір ғана, екі ай қысқа болады десе де, жоқ барсын, аз да болса үйренсін деді. Бұл қыздың қызығушылығы баршаға үлгі болса дейміз, қалай десек те, Айгүл ханым қазақтың болмысын әдет құрып, салт-дәстүр мен мәдени құндылықтарын дәл осы қос шек арқылы дәріптеп келеді. Айдос Тұрған, Headliner.